Bugün partiyanın Jambyl облыстық filialında partiya qatarına saltanatlı qabıldau şarası ötdi. Amanat partiyası мүшелігіне qabıldanğan azamatlardan bir qatara sport, денсаулық сақтау, bölüm беру саласында қызмет атқарса, бірнешеуі жеке кәсіпкерлікпен айналысып жүрген азаматтар. Мәселен, Muhammet Haydar Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің спорт кафедрасының меңгерушісі Наталья Сиротина жеңіл атлетикадан Қазақстанның 6 дүркін чемпионы. Байзақ аудандық нөмір 8-ші спорт мектебінің жаттықтырушысы Елтay Шарапи 2014 жылы Малайзияда өткен таэквондодан жасөспірімдер арасында өткен Азия ойындарының күміс жүлдегері. Жуалылық Bakşanбек Bolat еркін күрестен халықаралық жарыстардың бірнеше дүркін чемпионы. Пандемия кезінде волонтер болып қызмет жасады. Jambyl аудандық орталық емханасының дәрігері Aydana Kayıpova білікті дәрігер маман болса, саналы ұрпақ фронт офисінің маманы Mansur Tahiruly жастар көшбасшысы. Партияның жаңа мүшелеріне үлкен жауапкершілік артылып отырғандығы айтылып, елдің аманатын орындап, алдағы маңызды саяси реформаларды бірге жүзеге асыруға шақырды.